Өткен 9-шы қазан дүниежүзілік пошта күні. Бұл күн Біріккен ұлттар ұйымы жүйесінде аталып өтілетін халықаралық мерекелердің бірі. Аталған мейрам еңбек адамдарының қоғамдағы қызметін арттыру, халыққа көрсеткен қызметтерін ынталандыруға, көпшілдік еңбек дәстүрлерін нығайтуға арналған мерекелердің бірі. Ал елімізде ресми пошталық байланыс бөлімшесі алғаш рет 1860 жылы Верный қаласында ашылған. Айсылық алыс жерлерден жылдам хабар алғызған почташылардың айтулы мерекесіне орай салтанатты жиын өткізіп сала мамандары ұлықтанды. Мерекемен аудан әкімінің орынбасары Артур Мурзин, депутаттар корпусының атынан аудандық мәслихат аппаратының басшысы Гүлшара Қабиба құттықтап игі тілектерін арнады. Осы салада жалпы қызмет еткен өлшеусіз еңбек қосқан саланың ардагерлеріне бүгінгі таңда мынау еңбек майданында жүрген почта байланыс жүйесінің қызметкерлеріне тек абыройлы қызмет тілейміз. Еңбектеріңіз жана берсін. Мереке құтты болсын. Индер почта байланыс торабының операторы Гүлнәз Қажимоваға Республикалық Қазпочта басқармасының құрмет грамотасы табыс етілді. Акционерлік қоғамының Атырау облыстық филиалының алғыс хатына ие болғандар арасында сала зейнеткерлері Мағрипа Қайырова, Сақыш Мұсағалиева, Күләш Жанзақова тағы да басқа сала қызметкерлері бар. Рахмет. Еңбегіміз еленді. Мен енді жаңағы 2006 жылы құрметті байланыс шатағын берді маған. Одан кейін енді әкімшілік тарапынан да жаңағы егемендікке байланысты медальдармен ұсынып беріліп жатыр. Міне бүгін енді сол ардагер зейнеткермін. Үйімізде отсақта шақырып алып осындай марапатқа ие болып жатырмыз. Рахмет көп көп. Жалпы Индер ауданындағы 6 ауылдық округтегі 7 почта торабында 30-ға жуық адам еңбек етеді. Олар газет, журнал, хат-хабар тасымалдаумен және екінші деңгейлік банк жұмыстарын үйлестіріп келеді. Салтанатты шара аудан өнерпаздарының қатысуымен концерттік бағдарламаға жалғасты. Сонқар Көшекіп, Индер ауданынан.